Этносаралық үйлесімнің жаңа деңгейіне өту керек. Бұл туралы бірлік пен келісім әділеті Қазақстанның басты құндылықтары атты республикалық конференцияда талқыланды. Жиналғандар ұлт бірлігін нығайту бойынша тиімді шешімдерді ортаға салып, ұлтаралық қатынастар саласында мемлекеттік саясатты жетілдірудің маңызына тоқталды. Сондай-ақ этносаралық үйлесімділікті сақтау үшін инновациялық тәсілдер мен цифрлық технологияларды енгізуге ерекше назар аударылды. Этнодемографиялық өзгерістерді бақылап, оның саясатқа ықпалын зерттеп талдау ұсынылды. Президент жолдауында өзі айтып еді, біздің елдің бірлігі әділетті Қазақстанның бір басты құндылығы деп. Қазір мысалы қарап жатсақ, дүние жүзінде бір талай соғыс болып жатыр, қақтығыстар болып жатқан кезде біздің еліміз бір ең тыныш елдің біріне айналып кетті. Сондықтан бізге қазір туристер көп келетін болды, келіп бізде тұрамыз деген адамдар көбейіп кетті. Ол біздің бір ерекшеліміздің көрсеткіші, өте жақсы көрсеткіш. Өйткені қазір біз әр азамат, әр Қазақстан тұрғыны осы бірліктің, ынтымақтың бағасын түсінуге бастады деп ойлаймын.